Подкаст шайындағы алғашқы кітап. Алматыда аудио форматындағы жазбаның қыр-сырын үйретуге бағытталған оқулық ана тілімізде жарыққа шықты. Жаңа туынды «Атың шықпаса, подкаст жаса» деп аталады. Авторлары подкаст шайындағы барлық ақпаратты осы кітап ішіне жинаған. Алғашқы бөлімінде аудио нұсқадағы жазбаның тарихы баяндалады. Яғни бұл саланың елімізге алғаш келуінен бастап дамуы тереңірек түсіндіріліп өтеді. Одан кейін зерттеу жасау үшін подкасттер әріптестермен сұхбат ұсынылады. Бұл арқылы Қазақстанда подкаст жасау қаншалықты ыңғайлы және сол арқылы ақша табу мүмкін бе деген сұрақтардың жауабын іздеген. Сондай-ақ жас мамандарға бағыт-бағдар беріп, жөн сілтеу бойынша барлық құнды дүниелер соңғы бөлімінде қамтылған. Мен өзім подкаст саласына 2019 жылы келдім. Сол кезде подкаст туралы ешқандай қазақ тілінде оқулықтардың, кітаптардың жоқ екендігін байқадым. Мен өзім мысалы подкаст саласына келгенде интернеттен ақпаратты іздедім. Орыс тілінде, ағылшын тілінде кітаптарды оқыдым. Сол кезде подкаст саласына келе жатқан мамандарға қандай көмегіміз болады деген ой туындағанда, мен және менің әріптесім Бақытгүл Салықова екеуміз бірігіп осы кітапты жазып шығуды ойға алдық.